армысыздар ардақты ағайын тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы су көздері оны тиімді пайдаланудың маңыздылығы туралы болмақ хабарға шар республикалық мемлекеттік кәсіпорны батыс қазақстанб батыс қазақстан филиалы директорының міндетін атқарушы рауан ерланұлы құсайынов қатысып отыр тақырыпқа сұрақтарыңыз болса әдеттегідей жиырма сегіз елу сегіз алпыс тоғыз телефонына не болмаса сегіз жеті жүз нөл жиырма сегіз елу сегіз алпыс тоғыз желісіне сұрақтарыңызды жіберулеріңізге болады студиямызға қош келдіңіз енді біздің тақырыбымыз айтып тұрғандай жалпы о, біздің облысқа келетін су көздерінің қазіргі жағдай қалай оны тиімді пайдалану бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр енді биылғы жыл қар қалың деп жатырмыз ә, күн күрт жылыса ә, су тасқыны қаупі болуы мүмкін дегенде ақпарат бар бұл қаншалықты рас жалпы осы бақта саламатсыз ба Ө, және жалпы батыс қазақстан облысының ең үрі өзендері ол жайық қарозен сарозен шаған деркул өзендері болатын жаңағы ең үлкендері жайық қараөзен сарыөзен шаған өзендері олар бастамасын Ө, ресей федерациясынан алатын болатын ол жаңағы жайық өзеніміз орынбор облысы қара өзен мен сарыөзен ол жаңағы ресейдің саратов облысынан шаған өзені ол ә, ресейдің орынбор облысында да басталатын енді ә, жайық өзені айта кететін болсақ ә, жайық өзенінің үстінде үште ә, екі миллиард ә, көлемі болатын ериклас су қоймасы бар бүгінгі күнге ериклас су қоймасы сексен төрт пайызға толтырылып тұр ә, жа, төменге су қашыртылуы бүгінгі күнге ә, 25 бес текше секундына жиырма бес текше метрді құрайды былтыр осы күнге жалпы жиырма үшінші жыл бойынша 15 бес кубтан аспаған болатын енді ә, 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 біздер қазушар жалпы ә, тасқынның алдын алу ақпарат алмасу мақсатында ә, ресейдің ә, су шаруашылығы мекемелерімен хабарласып тұратын боламыз сол ә, ретінде жаңағы орынборда нижнейволжский бассейн инспекция бар солармен хабарласқанда ә, ағымдағы жылы ә, жаңа ериклас су қоймасы бойынша негізгі средний паводк ереклаға орташа тасқын судың деңгейі бір де екі миллиард болатын енді биыл алдын ала айту мәліметі бойынша үш миллиард келіп қалуы мүмкін егер үш миллиард келсе жана ерекладан рекладан сол үш миллиардтың 500 жүз алып қалады да қалған екі жарым миллиардты төменге лақтырады о бірақ оның бәрі ауа райдың жағдайына байланысты болады енді ол нақты прогноз ә, нақты болжам бірінші наурызда белгілі болады сонымен қатар ә, жаңағы қардың қоры жердің топырақтың тонның ылғалдылығы ә, былтырғыға салыстырғанда екі есе көп деп жатыр ә, ресейдің әріптестеріміз сонымен қатар ә, жайық өзенінің ең үлкен құятын өзені бар сакмара өзені ол башкирияда басталады бастамасы со, сол жақтағы баш миле отқыз мекемесімен үнемі хабардамыз олардың ақпараты бойынша ә, қардың қоры былтырға сәйкес қарастырғанда және нормаға салыстырғанда екі есе көп ә, жаңағы тоңның тон, көлемі екі есе көп оларда үлкен тасқын судың көлемі күтіп отыр енді ә, ресей жағын айтып жатырмық қой енді орынбор жағындағы жайықтың деңгейі былтырға қарағанда екі есе көп дейді қысқы деңгейі енді бізге келгенде қазіргі уақытта ө, орал қаласындағы жайықтың жайық өзенінің деңгейі жүз қырық сантиметр құрайды былтыр осы күнге сексен үш сантиметр құраған яғни қауіп бар дейсіз қауіп бар дегенде оның бәрі ауа райының қалыптасуына байланысты енді жалпы ө, егер ө, енді 94 төртінші жылдың деңгейінде су келеді деген болжам бар ресейлік әріптестердің айтуы бойынша енді ол ә, жаңағыдай күннің күндізгі еруі мен түнгі қатыруы ол қарды жойып өзгертуі мүмкін О, оның бәрі жаңағы енді бірден күрт еріп кетсе онда ондай қауіп иә орысша айтқандай жаңағы дружный весна дейді ғой сондай болса онда судың деңгейі күрт өтеріп кетуі мүмкін енді ол бірінші наурызда қазгидрометтің ыыы ә... олжаы болжамы болады нақты прогнозы соған байланысты уже бәрі белгілі болады Mm -hmm. енді қараөзен сары бар саратов облысында басталатын ол өзендерінде полностью өз, екі өзенде реттелмелі қазіргі уақытта саратов мелиотхоздың су қоймалары бар саратов облысында қазіргі уақытта ол суқоймалар қараөзендегі суқоймалар тоқсан екі пайызға толып тұр жаңағы біздер енді приграничный аудандарды айтамыз ғой алғай суғой, ауданы бар онда алғайдың ауданында өм, Александров су қоймасы бар және приөзен су бар о екеуі де тоқсан пайызға толып тұр Ол неге айтып отырмын жаңағы қар қатты еріп күн жылып кетіп жатса қалыптасқан тасқын судың бәрі тікей бізге ағып келеді енді сарыөзендегі Варфоломеев су қоймасы бар границада қазіргі уақытта ол алпыс пайызға толып тұр енді үнемі саратов мелеводхозбен хабарласып отырмыз қазіргі уақытта енді ө, осы ақпан айының бірінші он күндігі екінші он күндігі басталды ғой күн жылып кеткен болатын енді далаларда қардың қоры азайған бірақ олардың хабары бойынша ә, ақпан айының екінші бөлігі қалай болады наурыз айының басы қалай болады соған байланысты әрі қарай судың қалыптасуы белгілі болады ол мақсатында жаңағы біздің қазушардың мамандары келесі аптада саратов облысына шығып бара жатыр сол саратов мелеодхоздың мамандарымен бірге ә, қардың қорын және су қоймалардың жағдайын тексеріп келеді соны нақты уже қалай қандай қай жерге қанша жерге су шығарамыз соны белгілі болады Құр. енді осы кейде арнасынан асқан суда суларды тиімді пайдалану бағытында да ә, мәселелер алға тартылатын еді ғой бүгін өзіңіз енді ә, облыс әкімдігінде үлкен алқалы жиын болып осы су тасқынының алдын алу бағытындағы жиынға қатысып қайттыңыз жалпы осы мәселелер талқыланған болар иә көп мәселелер көтерілді сіз айтуыңыз дұрыс жаңағыыы суды тасқын суды апатсыз өткізуден бөлек жаңағы келген тасқын суды көлдерге беру сонымен қатар көлтабандарға шығару ө, мал азығы болып саналады жайылымдық жерлерге жайылым жерлерге суды шығарамыз енді бұлтыр ө, ақпарат ретінде айтсақ былтыр қараөзеннен жүз алпыс миллион су тасқын суын алған болатынбыз сарыөзеннен 26 миллион су алған болатынбыз енді жалпы облыс бойынша былтыр елу сегіз мың гектарға ә, көлтабанды жерлерге су шығарылған болатынбыз енді биыл жаңағы тасқын судың көлеміне қарай жаңағы қараөзен өзен сары бар жайық көшім жүйесі бар сол көлемдерге қарай жаңағы прогноз бар неміз бар ә, анық алдын ала жаңағы болжамды жердің ауданы анықталып аудандармен аудан әкімдіктерімен жұмыстанып ә көлтабандарға су шығару жұмыстары атқарылатын болады енді жыл сайын жалпы оңтүстік аудандарда су мәселесіне қатысты проблема туындайтыны белгілі ғой қалық жиындарында облыс әкімдіктері жаңа басшылар алға жаңа басшылардың алдына тартатын өзекті мәселесі Құхы. осы суға қатысты мәселе болатын осы сіз айтып отырғандай саратов жағынан келетін қос өзенге келетін суды осы жаңағы шаруа қожалықтарына жаңағы шабындықтарға жайылымдық жерлерге шығарудың ә. мүмкіндіктері биыл қалай болады қалай жоспарланып жатыр жалпы енді ә, айтып кетсек жаңа 2019-2020 жылар жылдар өте ауыр жылдар болды біздің облыс құрғақшылық жылдары болды су тапшы жылдары болды жаңағы қара өзен өзенімізде, ә, 2019 өзенімізде екі мың жылдары тасқын су мүлдем түспеді осы жиырма бірінші жылдан бастап жаңағы орысша айтқандай Ө, біздің гидротехниктің тілдерінде жаңаы цикл маловодных лет и цикл полноводных лет дейді сол кезеңдер өтіп жатыр көп су көп жылдары мен, су аз жылдары бір бірін ауыстырып тұрады қазіргі уақытта сол су көп жылдарының циклі өтіп келе жатыр деп айтуға болады енді ол ә, циклға байланысты қалай болатын. Mm -hmm. 2019 жылы жайық өзенінің ең жаңағы барлық тарих бойынша ә, наблюдениеде ең төмен деңгей болды 240 екі жүз сантиметр Үм. біздің жайық көшім жүйесіне ә, күз айларында судың ә, кіретін шығыны бір куб қана құраған ол кезде әдетте жаңағы средний орташа жылдары 15 бес куб кіретін кезде бір куб қана кіріп кетті енді ыы қара жаңа сары өзендерін айтатын болсақ сол жылдар өте ауыр жыл болды жаңғала ауданы төмендегі орналасқан елді мекендерге су жетпей жаңағы елді мекендерде наразы туған болатын енді соның соның нәтижесінде жаңағы жоғарда жоғарыда министрліктер қолдап облыс әкімінің қолдауымен ресейден келетін еділ суына, еділ суына біз аламыз ғой біздер ә, жа, Саратов саратов мелеводхоздың ә, еділ суын Қазақсы, батыс қазақстан облысына беретін еділ суының шығындарын өтейміз республикалық бюджеттен ә, сол ә, 2018-19 жылары ә, су суға бөлінген судың жаңа кеткен шығындарына бөлінген қаражаттың деңгейі бірде 9 миллиард теңге болатын қазіргі уақытта ә, жиырма жылдан бастап ә, сол қаражаттың деңгейі 6 миллиардқа дейін жететін болатын алпыс екі өзенге алпыс миллион су алатынбыз ә, былтыр жиырма үшінші жылы жүз алпыс миллион су алдық судың ә, бірталай мәселесін шештік деп айтуға болады екі өзен бойынша Құхы. қазіргі уақытта былтырдан бастап суды ә, төменге дейін жеткізіп қамыс самарға да беріп жатырқ қамыс самар көлдеріне енді су тапшы мәселесін шешу мақсатында енді жаңа алдағы жоспарымыз бар ғой жылда айтып келе жатылған жана көшім ауылында жайық өзенн жайық өзенінің жағасында сорғы станциясын салған болатынбыз 2010 жылдан бері облысымызда бір үлкен жоба жасалып жатыр ол жаңағы үлкен жоба, жайық... үлкен жоба жасалды оған қаршы бөлінді біраз жұмыстар. республикалық бюджеттен атқарылып келе жатқан жоба төрт кезеңге бөлінген болатын ол жаңағы жайық өзенінен н жаңағы айтқанда образно айтқанда жайық өзені мен қара өзенін қостық жаңағы жайық көшім жүйесі арқылы киров су қоймасынан киров каналымен қара өзенге ақпатер ауылының қасына қостық ол 180 сексен километр канал ол каналды тазартып жаңағы кеңейтілді төртінші кезеңімен жайық өзенінде сорғы станциясы салынды сорғы станциясы екі бірінші жылдан бастап ә, былтыр құрылысы біткен болатын сорғы станция толығымен дайын енді жаңа пайдалану шығындарын республикалық бюджет есебінен шешіліп ә, шешіліп осы күзде іске қосатын боламыз жайық өзенінің деңгейі түскен уақытта яғни yani, кезең кезеңмен аяқталды деп айта кезең кезеңмен аяқтап келе жатыр одан бөлек жанағы қазіргі уақытта жайық көшім жүйесінің ең бірінші су Жалпа жалпы жүйеде төрт су бар соның ең бірінші каскадта тұрғаны ол кер су қоймасы 20, 3, 23 үшінші жиырма үшінші жылдан бастап кер су қайта жаңғырту жұмыстары басталды Ө, осы 24 төртінші жылдың ә, желтоқсан айында құрылыс жұмыстарын толық бітіру керекпіз одан бөлек жүйеде төрт ә, су қойма дедік қой жаңағы келесі ә, жоспарда бітік су қоймасы мен дөңгелек су ағымдағы жылы ә, жобалық сметалық құжаттамасын дайындау сонымен кезең кезеңмен келесі жылдан бастап құрылыс жұмыстарына кірісу Құх. енді мұна жақ тайпақ Азнабай бағытындағы су қоймаларына қатысты ұндай жұмыстар бар ма жоспарда қазіргі уақытта тайпақ азнавай бойынша ә, жаңа облыстық табиғат пайдалану басқармасымен ә, жұмыстар жүргізіліп жатыр үш кезеңге бөлінген қазіргі уақытта екі кезеңі ә, екінші кезеңі бітті ә, жаңағы Азнабай тайпақ каналы сонымғатар қатар Азнабай тайпақ ә, әрі қарай жаңа, тайпақ жағына берілетін каналдың құрылысы ағымдағы жылы бітеді басында жаңағы сорғы станциясы болады жайық өзенінде ақжайық ауылының қасында теректі ауданында сол сорғы станциясы биыл жаңағы шықты республикалық бюджетке қаржыландыруға ұсынылған болатын қаржы бірінші жаңағы на, нақтылауға берілген болатын бірінші уточнение дейді ғой сол қаржы бөлінгеннен кейін жаңағы құрылыс жұмыстары басталып кетеді ол ө, сол жағалау жайықтың ө, сол жағалауына өте әсері көп 350 жүз елу гектар жаңағы суландыру жерлері бар үлкен жаңағы ауыл шаруашылығына талпыныс береді ол жақсы енді суға қатысты сөз болғанда жаңа өзіңіз айтып жатырсыз ғой жайықтың жағдайына қатысты деңгейінің күрт төмендегені ә, тіпті жайықтың ортасында аралдар пайда бола бастады жұртшылықтың жан айқай жайық қайда кетіп барады бұның жайықтың қалай қорғап қаламыз деген секілді жалпы жұртшылықтың алдында ә, жұртшылықтың жүр, арасында дүрбелең пайда болды енді үрей пайда болды деп айтуға болады осы трансшекаралық сипаты бар өзендердің мына су көздерін қорғау мен пайдалануға қатысты екі мемлекеттің арасында енді бір келіссөздер үлкен мынау проблемаларына байланысты қарым қатынасты реттеу бағытында жұмыстар жолға қойылған ғой жалпы бір үлкен алқалы жиында ә, жаңағы біріккен осындай мәжілістерде осыған қатысты қандай мәселелер қозғалып айтылып жүр жалпы жайық өзен сулығын көбейту мақсатында жаңа үкімет аралық келісім бар Mm -hmm. сонымен қатар ә, екі елдің арасында ә, жаңа жұмыс тобы бар mm -hmm. ол жұмыс тобы үнемі ә, байланыста осы өткен жылдың желтоқсан айында алматы қаласында екі елдің ә, екі елдің жаңаға, Ө, дейміз ғой өкілдер. өкілдерінің кездесуі болды біздің жақтан жаңағы ә, су ресурстары министрлігінің өкілдері су ресурстар комитеті және жайық каспий бассейндік инспекциялары бар ресейден бұл енді мемлекет аралық, аралық нәрсе жаңағы екі елдің арасындағы протокольный поручение протоколдық Ө, тапсырыстар бойынша орындалуы екі елдің арасындағы жаңағы тасқын судың бөлу мақсаты жаңағы ек, ек, жайық өзенінің бассейніндегі судың бөлуі сонымен қатар жаңағы судың Ө, охраны мероприятия дейді ғой су қоймалары су, қой, су қорғау іс шаралары бойынша ақпаратпен алмасу судың жаңағы химиялық құрамы бойынша ақпарат, ақпараттарды алмасу және де жаңағы ресейдің және қазақстанның аумағында орналасқан су қоймалардың жұмыс жасау режимін бір бірімен талқылау бойынша сондай ақпараттар бір бірін алмасып отырады қазіргі уақытта жайық өзенінен бөлек жана қара және сары өзен бойынша тасқын суын тепе тең бөлуінің жаңағы жұмыстары жүргізіліп жатыр екі комиссияның екі елдің комиссиясының ә, ақпарат жинау сонымен қатар қанша су, қандай мөлшерде қалыптасатын жаңағы бассейндегі қанша қойма бар сол су сол бойынша ақпарат алмасу жұмыстары жүргізіліп жатыр Құхы. енді рауан ерланұлы екі мың жылдарға қарай жалпы әлемде су тапшылығы сезіледі деп жатырмыз судың да сұрауы бар дейтін халықпыз ғой десекте біз әлде, де үнемдеуді білмейтін секілдіміз жалпы осы суға қатысты суды үнемдеуге қатысты қандай Үм. мәселелер қазіргі таңда өзекті болып отыр оны шешудің оны халыққа түсіндірудің жолдары қалай жалпы жалпы енді ол мақсатта жұмыстар жүргізіліп жатыр біздер ыы ә, жаңағы су шаруашылық мекемесі енді су үнемдеу ә, бағытында жасалып жатқан жобаларға ә, су үнемдеу технологияларын қолданып жатырмыз жаңағы ә, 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 шаруашылық ә, нелер бар ғой фермерлар дейміз ғой оларға ұсыныс ретінде жаңағы капельное орошениеге ауыс деп тамшылату Ұрмалы, әдісіне ауыстырып жатыр сонымен қатар жаңбырлатқыш ө, суландыру жүйелерін қолдансын деп сондай ұсыныстар айтып жатырмыз жаңағы енді ө, Оның тиімділігін біздің шаруаларымыз көріп жатырған секілді шын айтына келгенде бұл өздерінің өнімдері үшін де тиімді секілді ө, жалпы судың қолдануы азаяды ғой елу пайызға дейін жетеді судың үнемдеуі үнем енді құрылысқа келсек жаңағы судың шығындарын потери, на фильтрацию булануға жаңағы су топыраққа сіңуіне келтірмейтін технологияларды қолданып жатырмыз жобаларға сондай ә, технологияны салып жатырмыз қазіргі уақытта енді жаңағы геомембрана дейді бетондау жұмыстары бар сондай жобаларға кіргізіп жатырмыз қазіргі енді бұл үлкен жобалар жобалар ғой. Ғой. ал жалпы тұрғындарға мына ә, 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 суды көп пайдаланатын қарапайым халыққа осы суды үнемдеу жөнінде де қандай жалпы бір осындай жаңа жобалар ұсынғандар бар ма жалпы жалпы енді тұрғындарға в основном енді ауыл шаруашылығы ғой енді суды көп пайдаланады енді енді былай айтуға болады ол әдістер көп әдістер көп жаңағы чектарды жаңағы нелерді айтамыз ғой полиларды түзеу керек сосын более менее жаңағы влаголюбивый жаңағы су кубты көп пайдаланатын культуралардан жайлап ауысып жаңағы су аз пайдаланатын культураларға ауысу керек сонымен қатар жаңағы капельное орошение деп айтып кеттік сондайға ауысу керек сосын қазіргі уақытта ә, тепличный метод бар жаңағы ә, суда аз қолданатын технологиялар соған ауысып сонымен қатар жаңағы нелер жаңбырлатқыш қой основной жаңбырлатып суару әдісі ғой тамшылатып суару тамшылатып сонымен жаңа жаңбырлат жаңбырлату әдістерр әдістері үлкен үлкен дождевальный машиналары бар соларды қолданса жаңағы бұрынғы боросковый метод дейді содан ауысып жаңағы ауысса культуралардың өсуіне жаңағы бақша бау бақшалардың өсуіне де көп әсерін береді и суды да үнемдеуге әсер беретін болатын мхм енді жаңа осы мына керов шежінге қатысты әңгіме айтып жатырсыз ғой енді болашақтың еншісінде ол, бір, ол да бір бітіп өз нәтижесін беретін күн жақын секілді осы канал іске қосылғанда жаңа енді менің түсінуімше сіздің айтуыңыз бойынша жалпы көптеген аудандардың ауыл шаруашылығына саласына қатысты қажетті су көздері ә, соған қолдар жетеді қамтамасыз mm -hmm. етіледі деген мәселе ғой жалпы осындай үлкен жобаларға бөлінген қаржылар қалай игеріліп жатыр мақсатты игеріліп жатырма, қаржы көзі жеткілікті ме әлде болмаса осындай қаржы мәселесіне қатысты тоқтап қалып жатырған жұмыстар бар ма жалпы жалпы енді ә, жаңа айта кеткенде, ә, былтыр жиырма үшінші жылдың қыркүйек айында су ресурстары министрлігі құрылды енді қазіргі уақытта жаңа батыс қазақстан облыстық әкімдігі мен министрліктің арасында жол картасы бекітілді облысымыздағы су шаруашылығы нысандарында кезең кезеңмен жоспар құрылып жаңағы жобалық құжаттамалар дайындалып жылдан кезең кезеңге дейін ну, ә, ары қарай жаңағы іске асыру жұмыстары басталатын қазіргі уақытта жаңағы төртінші кезең керов шежін каналының екі жиырма бірде басталған болатын ә, жалпы қаржыландыру республикалық бюджеттен болған ә, қара, бөлінген қаражаттың көлемі екі де сегіз миллиард теңге болатын ә, 23 үшінші жылда құрылыс толық бітті бөлінген қаражат толығымен игерілді ә, толығымен жаңағы техникалық қадағалау авторлық қадағалау солардың қадағалауымен нысан жақсы сапамен тапсырылды Ө, сорғы станция жергілікті жаңағы орал кеме зауыты құрастырып шығарды жа, жайық өзенінен жеткізіп суды қосқан пробный запуск дейміз ғой жаңағы соны алғаш алға қосып жіберіп көрістік. енді жаңағы айтқандай ал, алдың, алдағы уақытта ө, пайдалану шығымдарын көзін шешіп аламыз да осы жайықтың деңгейі айтқандай түсіп кеткен жағдайда жаңағы күз айларында жүйеге жайық көшім жүйесіне суды кепілді түрде беретін боламыз жана жайық көшім жүйесінде жалпы бес облысымыздың бес ауданы жүктелген ол жаңағы жаңғала касталовка ақжайық бәйтерек тасқала аудандары осы жайық көшім жүйесінен каналдар арқылы су алады енді ә, жана айтқандай кезең кезеңмен құрылыс жұмыстар жүргізіп жатыр бүгінгі күнге жана касталов ауданы жалпақтал аумағындағы ә, көп жылдар бері айтып келе жатқан жалпақтал су қоймасының жобалау құжаттамасы құ, ә, жүргізіліп жатыр жергілікті от проект ә, жауапкершілігі шектеу серіктестігі жасап жатыр ағымдағы жылы ә, жобаны бітіреді ә, осы жылдың екінші нақтылауына жоба ұсынылып құрылыс жұмыстарын бастайтын боламыз ал енді жәнібек бөкей ордасы жағының халқына қатысты не айтасыз ол жақтың тұрғындары суды қалай қайдан алады жалпы жәнібек жәнібек ауданы мен бөке ор, орда ауданының тоғыз ел ауылдық округтары жәнібек жүйесіне жүктелген жалпы су еділ суынан ал, ал берлет беріледі волгоград облысының палас жүйесінен республикалық бюджет есебінен жылда қаражат бөлінеді былтыр сол бөлінген қаражат аясында 30 миллион текше метр су алынған болатын ағымдағы жылы сол көлемде ақша бөлінген жаңағы жылда миллиард теңге бөлінеді mm -hmm. жалпы жаңағы берілетін судың шығындарын өтейміз жаңағы айтып өткенде ресейден паласов жүйесінен қазақстанға үш каскад насосный сорғық станциялар бар соның шығындарын өтейміз Жаңа қара өзен жаңа сары бойынша бес сорғы станциясының шығындарын өтейміз енді мына жерде ө, жәнібек жүйесі бойынша айта кетсек ағымдағы жылға ө, жүйені толық қайта жаңғырту жұмыстары жоспарланып отыр ағымдағы жылы жаңағы қазсушардың инвест жобасы биыл жасалады ағымдағы жылы қазсушардың қаз, қаз инвест жобасы бар сол жоба инвест жобасында инвест программа инвест Сол бағдарламасында ағымдағы жылға жобалық сметалық құжаттаманы жасақтау қарастырылған қазіргі уақытта конкурс өтеді мердігер анықталғаннан кейін жоба бітеді келесі жылдан уже іске ә, асыру жұмыстары басталады ол ә, сорғы стансясы жетпіс жетпісінші жылдары пайдалануға тапсырылған сол жылда, сол жылдардан бері үлкен жаңағы жөндеу жұмыстары өткізілмеген болатын Ғы. енді осы қасу су шаруашылығы мекемесінде маман кадрлар жеткілікті ме қазіргі таңда енді жаңа айтып жатсыз үлкен ауқымды жұмыстар жобалар жүзеге асады деп жатырмыз мына гидротехникалық қондырғыларды орнату жалпы соларды салу кезінде де қажетті деген мамандардың жаңағы енді солардың күшімен жасалатын көп жұмыстар ғой және жалпы енді ә, біздің қасушардың ә штатында төрт жүз адам бар облыс бойынша mm -hmm. енді жас мамандар ә, қазіргі уақытта енді келіп жатыр келме келмей жатыр деп айтпауға болмай, келіп жатыр mm -hmm. келіп жатыр бірақ аз mm -hmm. енді қазіргі уақытта министрлікпен үлкен мәселе болып көтеріліп жатыр ол жамбыл кезіндегі жамбыл гидромедоативтік институтының базасында қайтадан заказ беріп Ө, осы жұмыстар қолға алынып жатыр сонымен қатар біздің жергілікті жәңгерхан атындағы университетте 25 жылдан бастап мамандар дайындау жоспарлап отыр енді ө, жалпы енді жастар да бар енді өзімде де жа, жас маманмын 2010 жылдан бері осы салада жұмыс істеп келе енді үлкен мамандар да бар тәжірибелі мамандар да бар жеткілікті дейсіз ғой тәжірибелі мамандар бар сол тәжірибелі мен бірге бірлесіп жұмысты атқарып келе жатырмыз енді Құмын. енді сіз айтып отырғандай осы су қорларын пайдаланудың жыл сайынғы өсуіне байланысты оларды бір ластардан жаңағы зиян заттардан қорғау мәселесі де ең өзекті мәселенің бірі ғой экологиялық жағынан сауықтыру дейміз жалпы Құмын. мүдделі мекемелермен бірлескен кешенді жұмыстар да бар болар жы қорғаудың маңыздылығы жайында айтсаңыз судың ластануы жаңағы химиялық соста құрамы бойынша жұмыстарды ол жаңағы қазгидромет мекемесі өткізеді Жа, ә, жалпы сол мақсатта экология департаменті бар сол жұмыстарды үнемі атқарып отырады сонымен қатар бассейндік инспекциялар бар айтып жатырмық қой жаңағы екі мемлекеттің арасындағы келісімшарт келісімге сәйкес ақпарат алмасу ресейдегі қалып келіп жатқан судың құрамы жаңа химиялық составы бойынша ақпарат келеді біздің де мүдделі мекемелер сол судың құрамын үнемі бақылап отырады арнайы жұмыстарын жүргізіп отырады Ұғы. жақсы енді жаң айтып жатырмыз ғой Ө, күн күрт ә, жылып кеткен жағдайда осы қардың қалыңдығынан жалпы келетін ә, судың мөлшеріне байланысты тасқын болу қаупі бар деп отырмыз болжам бар деп отырмыз десек те енді оның алдын алу бағытында жұмыстар жүргізіп жатыр ғой осы мүмкіндікті пайдаланып жалпы біздің көрермендерімізге облыс жұртшылығына айтарыңыз бар шығар жалпы енді қасушар батыс қазақстан филиалы жылда Ө, өз шаруашылық нысандарында тасқын суды апат өту мақсатында ә, іс шаралар ә, бектеді. Ә, арнайы техникасы жаңағы техникасы бар мобильді бригадалар ұйымдастырылады Қа, қажетті ә, аудандарға қажетті жерлерге техникасын жіберіп сол жерде үнемі судың деңгейін бақылауда ұстаймыз сонымен қатар филиал аппаратында ә, бірінші наурыздан бастап тәуліктік кезекшілік ұйымдастырылады жалпы ресейлік әріптестермен енді жоғарыда айт бағанағыдай айтып кеткендей бағанағыда жалпы өзендеріміздің бәрі анжа, ресейден келетін болатын ресейдің ә, су шаруашылығы мекемелерімен үнемі байланыстамыз солардан алып жатқан ақпаратты ә, алып отырып ә, мүдделі мемлекеттік мекемелерге беріп отырамыз енді тасқын суды өткізу мәселесі бойынша өзендерде біздің мамандар өткізеді жаңағы қажетті судың көлеміне келетін көлеміне қарай жый сайын көлемін анықтап отырады ғой иә судың деңгейінің өсуі ол ақпаратты жиналып отырамыз үнемі қажет жана қауіпті деңгейі бар несі бар оның бәрін бақылап отырамыз енді жалпы тасқын суының келуіне байланысты біздің мамандар на местах жаңағы объектілердің басында жалпы батысз қасыушардың батыс қазақстан филиалының теңгерімінде он төрт су қойма бар облыс бойынша соның Ө, мамандар на местах өткізеді енді жергілікті Ө, аудандарда жергілікті халықты бірлесе отырып жанағы қажетті жерлерге суды шығаруды сонымен қатар жана өзеннің төменгі ағысындағы жоғарғы ағысындағы елді мекендердің суға қажеттілігін ескерген жөн деп айтамын жалпы келген суды да тиімді пайдаланып қалуыңыз сонымен қатар иә жалпы халықтың барлық халықтың Ө, суға қажеттілігін ескеріп соны қамтамасыз еткен көлтабандарға жалпы жайылымдық жерлерге су суының... тек бір жерде емес жалпы комплексіне қарап барлық жерді ойластыру керек соны аудандарды да Ө, ауылдағы ағам, ағаларымызды да осыны сұраймыз бірлесе бірге осы жұмысты атқарғанда үлкен нәтижеге жететін боламыз жақсы рахмет енді өкінішке орай біздің уақытымыз аяқталып қалды осы бүгін студиямызға келіп облысымыздағы су көздері және оны тиімді пайдаланудың маңыздылығы хақында және су тасқынының алдын алу бағытында жасалып жатқан жұмыстар жайында толыққанды сұхбат бергеніңіз үшін алғыс, алғысымызды айтамыз рахмет дейміз сізге құрметті көрермендер біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар